құрметті достар назарбаев 30 жыл бойы бізді алдап келіп қалтасына аз болғанда 200 миллиард долларды ұрлап кетті оның көмекшісі тоқаев біз бәріміз түсініп жатырмыз тоқаев назарбаевтың қуыршағы мына қазіргі диктаторский режимді ары ә, жалғастырып келе жатыр оны да бәріміз түсініп жатырмыз сол ұрлаған 200 миллиард долларды оған көмектесіп сақтап жүр сонымен ә, тоқаевтың ештеңке шықпайды өзіңіз біліп, өзіңіз түсініп жатырсыз ол мына билікте үш жарым жыл болды жүргеніне енді сіздердің жалақыларыңыз өскен жоқ ешқандай өзгеріс болған жоқ қазір халықтың жағдайы қиын бәрімізге де қиын сонда ә, осы қарашада ә, біраз адамдар бар сол тоқаевқа дауысымызды береміз деп ойлап жүр құрметті достар түсіну керек мына тоқаев үш жарым жыл болды мына билікте жүргенін ешқандай өзгеріс болмайды оны бәріміз түсінуіміз керек енді қараңыз мұнай алтын мыс мұн, түрлі түрлі металл сол бәрі назарбаев тоқаев олардың сыбайластарының қолында осы 20-ші қарашадан бастап мына билікті құлатып содан кейін мына олардың халықтан ұрлаған ақшаларын конфискация жасап содан кейін сол жерде жұмыс жасайтын адамдарға жалақыларын бірінші декабрьден бастап аз болғанда бір миллион теңге болады енді сол үшін не істеуі көріп? бірақ көбісі маған сенбей жатыр жаңа мен орыс тілінде бәрін түсіндірген басқа елдерге ә, салыстырып көргенде америка норвегия дейміз ә, канада австралия ә, мұнайшылардың жалақалары 5-6 миллион теңге 5-6 миллион теңге соны түсіну керек біз де олай жасай аламыз бізде оны жасаймыз аз болғанда бір миллион теңге болады не істеу керек соны түсіну керек біздің болашағымыз біздің қолымызда құрметті отандастар біздің қолымызда жиырмасыншы қараша айында бәріміз бірігіп барша халық болып митингке шығып на режимді құлатып мақсатымызға жетейік алға қазақстан